Саламатсыздар ма, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы бір айнымалысы бар сызықтық теңсіздіктер жүйелерін шешу. Оқу мақсаттары бір айнымалысы бар сызықтық теңсіздіктер жүйесін шешу. Ең алдымен сабағымызды бастамас бұрын миға шабуыл әдісімен сұрақтарға жауап берейік. Бірінші сұрақ: бір айнымалысы бар теңсіздік деп қандай теңсіздікті айтамыз? Екінші сұрақ: бір айнымалысы бар теңсіздіктің шешімі дегеніміз не? Үшінші: бір айнымалысы бар теңсіздікті шешу алгоритмі қалай? Төртінші: бір айнымалысы бар сызықтық теңсіздіктер жүйесінің шешімі дегеніміз не? Бесінші сұрақ: бір айнымалысы бар сызықтық теңсіздіктер жүйесінің шешімдерін қалай табуға болады? Сызықты теңсіздікті шешудің алгоритмін тағы да бір рет еске түсірейік. Мысалы, 5 көбейтілген x минус 3 артық 2 x минус 3 теңсіздігін 6 жол арқылы алгоритм арқылы шешуімізге болады. Бірінші, жақшаны ашамыз, x-і бар қосылғыштарды теңсіздіктің бір жағына, ал сандарды екінші жағына ауыстырып көшіреміз. Одан кейін ұқсас мүшелерін біріктіріп, теңсіздіктің екі жағында x-тің алдында тұрған санға бөлеміз. Аналитикалық модельден x артық 4 геометриялық модельдерге көшіреміз. Осы теңсіздіктің шешімінің жиынтықтарын көрсетіп, жауабын жазамыз. Өткен тақырыпты еске түсіріп, номері бірінші және екінші есептерді шығар. Теңсіздікті шешіп, шешімдерін жиынын сан аралығы арқылы көрсетіндер. Теңсіздікті шешіп, шешімдерін координаталық түзуде кескіндендер. Өзіңді тексер. Жаңа сабақ. Бүгін біз бір айнымалысы бар теңсіздіктер жүйесін шешу тақырыбын өтеміз. Бір айнымалысы бар теңсіздіктер жүйесі – бір айнымалы теңсіздіктердің жиынтығы. Бір айнымалысы бар теңсіздіктер жүйесінің шешімі дегеніміз – жүйедегі теңсіздіктердің әр қайсысын тура теңсіздікке айналдыратын айнымалының мәндері. Теңсіздіктер жүйесін шешу дегеніміз ондағы теңсіздіктердің әр қайсысын тура санды теңсіздікке айналдыратын айнымалының мәндерінің жиынын табу немесе шешімдерінің болмайтындығын дәлелдеу. Теңсіздіктер жүйесін шешу алгоритмі: бірінші, жүйедегі әр теңсіздікті шешу; екінші, координаттық түзуде әр шешімді кескіндеу; үшінші, координаттық түзуде шешімдердің қиылысуын табу; төртінші, жауабын сандық аралық түрінде жазу. Бір айнымалысы бар екі немесе бірнеше теңсіздіктердің шешімдері ортақ болған жағдайда оларды теңсіздіктердің бір жүйесіне біріктіруге болады. Бір жүйеге біріктірілген теңсіздіктер фигуралық жақшамен жазылады. Мысал қарастырайық. Сызықты теңсіздіктер жүйесін шешейік. Сызықты теңсіздіктер жүйесін шешуге тағы бір мысал қарастырайық.
Тенсіздіктер жүйесін шешкенде аралықтар аламыз, және осы аралықтардың қиылысуы бос шығын болады. Яғни берілген тенсіздіктер жүйесінің шешімдері болмайды. Ал қазір барлығымыз дәптерімізді алып, есептер шығарамыз. Номері бірінші есеп тенсіздіктер жүйесі мен сан аралығының сәйкестігін тап. Жауабыңды тексер. Номері екінші есеп, бірінші бағанадағы есептерді дәптеріне шығарып, оң жақ бағанадағы жауаптардың қайсысы дұрыс екенін тап. Өз жауабымен тексер. Номері үшінші есеп, берілген есепті дәптеріне шығарып, қатесін тап. Жауабын тексер. Номері төртінші есеп, тенсіздіктер жүйесін шешіндер. Жүйе 0.4x-1 кем 0.15x-1.7, 2.17x-10 кем 0.19x-1. Есептің жауабын тақтамен тексеріп, қалай шығарғаныңды түсіндір. Кім жылдам, тақтадағы 6 есепті өз бетіңмен шығарып, қай нұсқа дұрыс екенін тап. Сергіту сәті барлығымыз орнымыздан тұрып, көңіл күйімізді жаттықтырайық. Бірінші, қабағы түйілген ашулы адамның кейпін жаса. Екінші, қасқырдан қорыққан қоянның кейпін жаса. Үшінші, ұядан түсіп қалған балапанның кейпін жаса. Төртінші, мысықтан қорыққан тышқанның кейпін жаса. Бесінші, иттен қорыққан баланың бет әлпетін көрсет. Жылап тұрған адамды көрсет. Жай күліп тұрған адамды және қатты күліп тұрған адамды көрсет. Өлен айтып тұрған адамның сезімін көрсет. Өте жақсы балалар, көңіл күйімізді жақсылап жаттықтырып алдық деп ойлаймын. Бүгінгі сабаққа қорытынды жасайық. Білім теңізіне кеме жіберіңіз. Егер тақырыпты өте жақсы түсінсек, кеменізді білім теңізіне орналастырыңыз. Ал өзіңізге сенімсіз болсаңыз, теңіздің шетінде қаласыз. Үйге тапсырма номері 1050 есеп. Оқушылар, енді біз бір айнымалысы бар сызықтық тенсіздіктің анықтамасын, бір айнымалысы бар тенсіздікті шешудің алгоритмін және жүйедегі тенсіздіктердің әр қайсының шешімдерін табудың не екендігін білетін боламыз. Біз өз мақсатымызға жеттік деп ойлаймын. Қатысқандарына рахмет, сабақ аяқталды. Сау болыңыздар!